Arma ağayın efirde Zinhar bağdarlaması, bugünkü meymanımız dirijör, dombıraşı Müslüm Əmzi. Müke hoş geldiniz. Siz Tereğinden tartıdan tamırım degen makalanızda bir ağıldağı uyumuzdegi kazına jayla aytasız. Şatırdağı eski kütabaktar, Jıldız jurnalının, Kazakistan Əyelderi jurnalının, Kazak Adibiyeti basılımının tığındıları, balı kezdegi kündelikleriniz ve dəpterleriniz, bu sizin əkenizden ədet eken, osla jinap jürdün. Siz ne jinaysız? Енді мен тапа әкем сияқты балаларының осы жаңағы алғашқы жазған жазбаларын, дәптерлерін жинаймын деп айта алмаймын. Бірақ қазір үйдегі ең көп нәрсе партитура деп айтамыз біз. Осы оркестрге жазылған музыканың музыка жазған кітап қой. Сол партитураны көп жинаймын. Қазір ең көп нәрсе сол үйдегілер де айтады, мынау көбейіп кетті ғой деген сияқты. Бірақ енді оның бәрі керек нәрсе маған, сондықтан оны аламын, жинаймын. Әсіресе студент кезде осы қымбат болса да, соңғы ақшам болса да сол партитура алуға жұмсайтын ақшамды. Кейде әлі ойналмаған партитуралар бар, жатқанда бір 10-15 жыл болған, оны қашан ойналады ол белгісіз, бірақ түбі бір ойналатынын білемін. Ал кейінгі кезде осы бірнеше жаңа партитураларды осы шетелден сатып алғаны бар, осындан сатып алғаны бар, соларды ойнадым. Сонда жаңағы ең соңғы бетіне ойнаған күнімді жазып қоямын. Оның алдында сатып алған күнім тұрады. Сол екеуінің ортасында мысалға 8 жыл болуы мүмкін, 10 жыл болуы мүмкін. Сол тек тұрды ғой үйде. А қажет уақытында ол, орысша айтқанда под рукой дейді ғой, сол алып қарай қоюға өте ыңғайлы нәрсе. Және ол әр дирижердің өзінің кітапханасында болу керек. Бұл тек қана салалық, жаңа сіз айтқан, тек дирижерге қатысты партитураларды ғана айтып жатырмын. Соның өзі біршама болып қалды. А одан бөлек музыка тарихы, әдебиет, жаңағы музыка теориясы, анализ, гармония деген сабақтар бар. Жалпы музыкаға байланысты хрестоматия бар. Сосын бір байқағаным, салалық музыканың өзінде егер домбырашы болса, тек қана сол домбыра дәстүріне байланысты кітаптар жинайды да, соған байланысты тарихи кітаптар болуы мүмкін. Әнші болса сол да әншілікті, ол күйшілікті, күйшіліктің кітабы аз болуы мүмкін да. Ал енді мына дирижер деген мамандықта бұл барлық саладан хабарың болу керек қой. Сондықтан біздің үйде мысалға вокалға қатысты бірнеше клавир бар, ескісі, жаңасы, кейінгі шыққандары, заманауи композиторлар, классик композиторлар қазақтың. Одан бөлек әр халықтың, әр ұлттың өзінің мысалға кітаптары бар, композиторлары бар, оны да білу керек. Сосын оркестрге байланысты, аспаптық музыкаға байланысты, хор, барлық салаға музыкаға не қатысты, оның бәрі мысалға шамам келгенше жинаймын. Бірде үйге келе жатырмын, осы өзің сияқты таныс жігіт кітап шыққан екен, құтты болсын айттым ғой енді. Сосын бір кітабын сыйлады. Сосын тағы да басқа кітаптарым бар, 2-3 жаңа кітап жиналып қалды да. Үйге кіріп келдім, соны келіншегім көрді де айтады, иә кітап аз еді, жақсы болды ғой, алып кел дейді да. Үйде сыймай жатқан ғой, енді ана сөреге сыймай кетті қазір. Біз енді мына көп қабатты үйде тұрамыз, сондықтан мүмкін жер үй болса бір бөлек бөлме арнап, немесе басқаша бір сөрелер жасап қояр ма едік. А қазір енді үйдегі кітапханамыз, кітап сөресінде сол балалар бар ғой, олардың кітаптары бар, олардың несі бөлек, талғамы бөлек. Сонымен сыйыспай жатамыз қазір, сыймай тұр көп жерде. Кейде айтады, мүмкін таратып бересің, мүмкін керек еместерін сатарсың деп айтады. Бірақ ол бөлінбейді да, сатылатын сатылмайтын, керек керек емес деп бөлінбейді. Оның бәрі түгел керек, оның бәрі жақын жерде тұрады. Мысалға түнгі 12-де, түнгі 2-де қарау керек болады, бір нотаны анықтау керек жерлер болады да. Сонда қайда барып жүресің, кімге звондап жүресің? Оны аласың, қарай саласың кітапта не жазылып тұрғанын, немесе сөзін анықтау керек болады, авторы кім екенін. Кейде түнде звондап сұрайтындар болады, осы мынандай әнді іздеп жатыр едім, сізде нотасы бар ма деп. Сол кезде қарайсыз да жібере қоясыз. Мүке ертеректе
адамдар күйді түсінген, әр адам өзінше сезінген, қазір осы неге осыдан ажырақ болдық? Күйді түсіну, күйді ұғу деген нәрсенің өзі, мысалы, мен үшін шартты сияқты болып көрінеді. Себебі әр адамның музыка қабылдау, есту қабілеті әртүрлі де. Біреулердің есту қабілеті өте жоғары. Біреулердікі орташа дегендей. Сондықтан күй тартылады, күй айтылады, бірақ оның қабылдау деңгейі әркімдікі әртүрлі. Сондықтан әркім өз дәрежесінде қабылдап жатса, солай түсініп жатса, оны енді неге бұлай, неге мен ойлағандай түсінбедің деп кінәлау немесе сұрауда ыңғайсыз. Ал енді қазірдің өзінде де солай күйді жақсы көретіндер бар, жай тыңдайтындар бар шайдың үстінде. Шынымен ізіне түсіп, осы үндетіп тыңдайтындар бар. Мысалы, бір күйді бір неше нұсқада салыстырып тыңдайтындар бар. Мысалға, осы нені мың күйдің өзін тыңдап қарасаңыз, біз соның ішіндегі ең озық деген үлгілерді тыңдай аламыз да. Сондықтан бұл да шартты нәрсе, әркім сол кездегі көңіл күйіне, сол кездегі қабылдауына, жағдайына байланысты. Мен өзім солай қабылдаймын. Ал осы нотамен күйді үйрету, олай түптің түбінде бір табиғатынан ажыратып жүрмей ма? Негізі ондай әңгіме бар. Бұл осы 90-шы жылдардың бас кезінен бастап айтылып келе жатыр. Нота деген бізді осы Ақселеу ағамыздың кітабында да жазады, кейінгі өнертану докторлар, профессор мұғалімдеріміз болды, олар да айтты. Мысалға мен өз басыма ондай бір қиындық жоқ та. Нотаға қарағанмен сол нотада жазылып тұрған нәрсенің ар жағындағы әңгімені көре аламын, сезе аламын. Немесе ойнап отырған күйші күй тартып отыр, иә, сол күйдің тыңдап отырып, нотасына қарап отырып алшақтығын айыра аламын. Қай жері дұрыс түспей қалды нотаға, немесе қай жері сәтті түсіп тұр. Бұл нәрсені біліп отырғаннан кейін мен оған бір проблема ретінде қарамаймын. Ал жалпы күйдің тартудың біздің музыкамен осы басқа континенттің музыкасының айырмашылығы бар. Мысалы, Европа музыкасында жазылған нәрсе автордың қалай жазды, солай қалады. Оны бір бүтіріне шейін, бір нотасына шейін өзгерте алмайсыз. Қайта екінші бір нұсқада сол үтір болмаса, оны міндетті түрде көрсетеді. Мына нұсқада үтір бар, мына нұсқада үтір жоқ деп. Ал бұл деген сөз нотаға деген өте мұқият қарайтындығы ғой енді. Автордың қолтаңбасы міндетті түрде сақталады. Ол эталон болып қабылданады. Ал бізде ешқашан олай болған жоқ та. Біздің музыкамыздың ерекшелігі ол көп нұсқалығымен де. Мысалға Қанат деген күйші келсе, бүгін осында күй тарттыңыз. Ертең басқа жерге барып тартасыз, сіз мүлдем басқа тартасыз. Мен де солай. Ол әрбір күйші сол күнгі көңіл күйін, сол күнгі қалай десем, көңілдің ауаны қалай, қалай болады, соған байланысты тартады. Сонда сіздің үйде отырған адам, сізді бүгін естіген адам осылай үйреніп алады сізден. Үш күннен кейін тағы бір үйде отырып тартқаныңызды сол жақтағы кісілер тартып алады. Енді олар кездеседі. Мен осы қанекең өз тартуынан үйренгенмін деп, екеуінде алшақтық жер мен көктей болады. Бұл деген сөз сіздің ең күйдің негізгі әуені тіні ғана сақталады да, қалғанның бәрі сізге ерік береді ғой, былай айтқанда қиялыңызға, шеберлігіңізге, фантазияңызға. Қанша түрлендіре аласыз, сонша түрлендіріңіз. Ол еркін нәрсе де. Бұл неге осы бірдей тартпайды деген әңгіме болмайды онда. Бұл артықшылық па әлде ерекшелік па? Бұл артықшылық. Себебі сіз жеке тұлғасыз, сіз жеке орындаушы күйшісіз. Сіздің өзіңіздің хақыңыз бар ойыңызды білдіруге. Демек бізге жеткен күйлердің бәрі осы екі ғасыр алдын, бір ғасыр алдын тап бүгінгідей тартылмауы мүмкін да. Себебі ол екі ортада 5-6 орындаушы тұр, бір-біріне жаңағы ауыз бауыз жеткізген, қолма қол үйренген, немесе бір тыңдап алып кеткен
Бир рет гана эстейт, сонун өзү жеткиликтүү. Бул музыка кабылдоо кабилетинин өтө жогору болгонун биринчи көрсөтүүчү. Далада, койдун соңунда, немесе тауда жүргөндө өтүп бара жаткан күйчүдөн бир ак күй мисалга эстип, сонун алып калуу деген бул өтө бир сирек кабилет. Демек халкта халктын музыкага кабылдоо кабилети өтө жогору деңгээлде болду. Сондуктан келген күйгүн баарына ар ким өз үлөсүн кошуп отурган. Мисалга аны энди казиргі эгер прозага салатын болсок, бир аңгемени окуп, осы мына бир жерине мындай болган дурус эди деп кошкан сыяктуу болот. Сонун менен жетиле келе осы биздин дәврге жетти. Ал Европа музыкасында ол әлі сол 2 ғасыр ішінде. Қазір біз енді нота мен үйреніп жүрміз ғой. Осы нота жаңа сіз айтып отырған дүниелердің бәрін жойып жібермей ма? Жоқ. Енді былай айтқанда халықтың бәрі түгел күйші болып кетпейді ғой. Бәрібір күй дәстүрін алға сүйрейтін санаулыған адамдар болады. Таңдаулы адамдар болады. Ол бір жаңағы міндет деп біреудің жаңағы жұмыс қылып тапсырғанымен істемейді ғой оны. Ол өзінің жүрек қалауымен, ол содан басқа жұмыс оған бір ләззат бермейді. Ең соңында күйде қызығушылығы оянып, бір белгілі бір дәрежеге жеткенде ол өзінің миссиясын түсінуі мүмкін осы өмірдегі ұлттың, халықтың алдындағы. Сосын күйшілікке көзқарасы өзгереді. Менімше солай, ол жалпы халық жақсы көру керек, күйді тыңдау керек, ұғына білу керек, естіп тыңдай білу керек. Бірақ бәрібір бұл дәстүрді алға алып жүретін, мүмкін 25 жылда, мүмкін 50 жылда, мүмкін бір ғасырда бір әйтеуір сондай бір қадау-қадау өнер иелері келеді, солар алға сүйрейді. Күйді бір шертпе күй, төкпе күй деп бөлуге болмайды деген сияқты бір сөздерді естіп қалып жатамыз. Бұған көзқарасыңыз қандай? Енді мен мысалға күйді мынау шертпе мынау төкпе екен деп тыңдамаймын. Мен оны тұтас дүние деп қабылдаймын, тұтас шығарма деп. Сосын солай тыңдаймын. Енді әр орындаушының, әр мектептің, әр күйдің ерекшелігі болуы мүмкін. Егер тап сол күйді мысалға жаңағы бір шекпен шертіп тартып отса, соны сен екі шекпен тартсаң, сондай бір әсер етпеуі мүмкін, немесе бар сұлулығынан айырылып қалуы мүмкін, немесе жаңағы бір адуын мінез батырлықты сипаттап келе жатқан қайсарлық, бір өршіл рухты бейнелеп жатқан күйді шертіп тартатын болсаң, ол да жаңағыдай бар бейнесінен айырылып қалады. Сондықтан сондай түрлі түрлі ерекшелік болуы мүмкін, ал мен оны музыкалық шығарма басы бүтін шығарма деп қараймын әрбір күйді. Ал ол да шартты нәрсе ғой, шертпе төкпе деп айту, немесе бір өңірдің күйшілігі қазір біздің ұғымымыздағы шекаралар бар ғой, облыстық шекаралар, соған таңып қою деген ол да шартты нәрсе. Өйткені ол күйшілер өмір сүрген дәуірде ол ешқандай шекарада болған жоқ, ол біте қайнасып жатқан қазақтың кәдімгі рулық қоныстанған жерлері бар ғой. Ол қиын ғой, көшіп жүрген халық. Арлас құрлас болып жатқан нәрсе. Сондықтан біз оны кейінде бертінде ғой, пәлен мектепке саным мынаншаға жетті деп, одан тағы бір екі үш мектеп қосылса екен қуанамыз оған да. Сол реті келсе қосып жібергіміз келіп сөйтіп тұрады ғой енді. Әрбір композитор да солай барынша күйі мол екен мұрасы соңында қалған, бірдеңе жүз күйге жетіпті деген. Ал мен үшін қазақ тарихында бір күймен қалған күйшілер бар. Енді ана Стендальдың айтқан сөзі бар ғой, құлақта қалған музыка бұл музыка деп, қандай әуен болса да құлақта қалу керек деп. Енді сіздің ұғымыңызда күйші деген кім, оның анықтамасы қандай? Анықтамасы да бір жақты болуы мүмкін де. Күйші деген енді тәңірден ерекше қабілет алған өнер иесі бірінші әуелі, содан кейін елдің мұңын айта алатын, жоқтай алатын бір тұлға деңгейіне көтерілген деп айтсақ болады. Сосын соңында
bir tutas muzikalık mura kaldırgan өнерпаз десек болот. Энди биз көп жагдайда домбырастаганын баарын күйчү деп ойлойбуз го. Солай кабылдайбыз. Сондуктан сурап жатканым го. Осы калай ойлойсуз? Тәтимбет, Курманга сыякты казак топурагында тагы бир улуу күйчүлөр туу мүмкүнбү? Арине. Арине. Ону казыр сол күйчүлөрдүн, сиз атап өткөн күйчүлөрдүн баарынын өз дәвринде баасын осы казыркыдай алғанына мысалға екі талай да күмән бар да. Өйткені әркім өзінің қасындағы замандасы сол дәуірде де басқа да күйшілер болады ғой. Солардың былай айтқанда тасасында қалып қоюы мүмкін, кейіннен аты шығады. Мысалға кеше өткен осы Сүгір деген атамыз бертінге шейін келді ғой. Сүгірдің даңқы, Сүгірдің үлкен дар иесі болғаны сол өзі өлгеннен кейін күйлеріне қарап жеткізуші шәкірттерін тыңдап отырып мысалға бағалай бастады да. Сол сияқты қазір де ондай өнерпаздар болуы мүмкін, бірақ біз оны байқамаймыз. Немесе ол сахнаға шығып қалуы мүмкін, немесе іште ширығып жатады жаңағы күйдің бәрі. Бір күні соңында қалады мұра, сосын оны зерттей бастайды, бағалай бастайды. Сол кезде мысалға оның өзінің мысалға бағасын білуіміз мүмкін да. Енді күйші дегенде домбырастағаның бәрі әрине күйші емес қой. Домбырашы деп әдейі айтады, домбыра тартушыны, домбыра тарта алатын кісіні домбырашы деп айтамыз. Ал күйші деген енді күй тудырушы ғой, шығарма қалдырушы. Мысалға қанша жерден осы домбыра тартамыз, музыкантпыз дегенмен мен мысалы өзімді күй жазып осы соңында бірнеше музыка қалды деп қалдырам деп ойламаймын да. Себебі ол композиторлық қасиет ол менде сондай бір керемет деп айта алмаймын. Себебі кейбір тұлғалар болады, өзі дұрыс жеткізе алмауы мүмкін, бірақ кесек туынды қалдырады. Оны танып мысалға орындаушылар болады. Сондықтан әр ғасыр, әр дәуір өзінің ол дарын тудырмай тұрмайды. Симфониялық күйдің басында Еркеғали Рахмадиев тұр, Дайрабай, Құдаша Думан сияқты шығармалар. Кейіннен біз Сүгірдің Бозымгенін, Тәтімбеттің Бес төресін де оркестрге салып жібердік. Сіз сол шығармаларды қалай қабылдадыңыз? Бірінші енді Еркеғали ағамыз студент кезінде жазған шығарма, дипломдық жұмыс болған Дайрабай деген күй, кәдімгі әйгілі Дайрабай күйшінің күйі ғой. Енді сол таяқтың жаңағы екі ұшы сияқты нәрседе қазақ үшін Дайрабай үлкен күйші. Күйдің өзі бір керемет туынды шығарма. Ал енді бүкіл әлемге енді Еркеғали ағамыздың Дайрабай деген күйі арқылы танылды ғой. Енді тап сол алғашқы нұсқада болмаса да сол негізгі әуенін алды да соны түрлендіріп жалпы симфониялық музыкада симфониялық күй деген жаңа жанр тудырды. Одан кейін Құдаша Думан жазылды. Бұл өз уақытында Еуропада үлкен конкурста ойналып бәйге алды, сонымен танылды. Жұрт қазақ дейтін халық барын, оның симфониялық оркестрі бар екенін, симфониялық музыка ойнайтын, оның ішінде әлемдік классик емес, өздеріне тән симфониялық күй деген жанр бар екен. Тыңдап қараса өзінің музыкасына мүлдем бөлек құрылым, бөлек саз, бөлек орындау, соны таныды. Егер осы жағынан қарайтын болсаңыз. Ал егер ол болмағанда сол Дайрабай атамыздың күйі осы сізбен біздің білем аз топтың ортасында ойналып жүре береді. Тамсанып, иә, ах, пах шіркін, қандай ғажап күй, неткен дарын иесі болған дегеннен аса алмай. Оның насихаты мысалға симфониялық оркестрдің бір жағынан елге танылды деп ойлаймын. Ал енді жаңағы сіз айтқан күйлерге келетін болсақ, бұл да бағанағы нотының қазаққа пайдасы бар ма, әсіресе күйшілік пен әншілікке деген сияқты бір проблемный дейміз ғой енді мәселе, өте күрделі мәселенің біреуі. Оркестр қазаққа керек пе, керек емес пе деген. Немесе қазақтың осы уақытқа шейін ойналып келген күйлерінің бәрінің оркестрге түсіп
бір неде ойналуы дұрыс бір нұсқада иә қатып қалды, түрленбей қалды. Жаңағы өзім сөзіме келе жатырмын ғой қайтадан. Бұған дейін әртүрлі нұсқада ойналып келген күй енді оркестрге түседі, бір нұсқада қалып қояды. Ол рас. Бірақ енді күй кейде ойлаймын да, біздің осы аспабымыз қолымызда домбыра. Соның мүмкіншілігі бар ғой енді. Ол қанша дегенмен, қанша жақсы көріп өзіміздің аспап дегенмен оның өзінің шектеулі мүмкіншілігі бар. Диапазоны бар, ойнау техникасы бар. Ол сол сол межеде ғана ойнайды. Одан артық асып кете алмайды енді. Сосын сол соны пайдаланып шығарды бүкіл күйші. Ал енді оркестр деген сізде үлкен біріншіден мүмкіндік. Дыбыстық жағынан, тембрлік жағынан, өлшем және адамның көптігі де бар. Массада рөл ойнайды ғой бұл жерде. Соған енді сауатты адам, білетін адам, мысалы үшін рұқсат етілген деп сияқты. Біріншіден өз күйші адам. Күйдің ішіндегі осы Тәттімбетті де жақсы көрген да. Бес төрені алып жазған. Сүгірді өте қатты құрметтеген. Ол кісінің Бозінген дейтін күйін алған. Алады да енді күйші ретінде, әрі композитор, әрі дирижер ретінде жаңағы күйді оркестрге салады. Мысалға сіз өзіңіз егер қатар тыңдап көрсеңіз, Төлеген Мұңбектің тартқан салтанаты бар. Тыңдаңыз. Одан кейін бірнеше күйші тартты, оны да тыңдаңыз. Сіз солардың арасында айырмашылықты көресіз. Бір. Енді оркестрлік нұсқаны бір тыңдап көріңіз. Менімше одан да бір ләззат аласыз деп ойлаймын. Себебі бүкіл көріністің ол енді таза Нұрғисат Тілендиевтің Бозінген күйін қабылдауы. Сіз қабылдай алдыңыз өзіңіз? Өзінің өресінде. Әрине. Тыңдаушы ретінде, музыкант ретінде. Оркестр нұсқаны ма? Әрине, қабылдай. Қабылдай. Тыңдаймын, оны бірнеше рет өзім де ойнадым. Бұдан кейін де ойнай беремін. Мысалға ең басындағы кіріспесін алайық. Сүгірдің күйінің Бозінгеннің кіріспесін алайық. Ол туралы әңгіме жоқ, ол Төлеген атамызда тартқан жоқ олайда кіріспе туралы. Ең басында кәдімгі інгеннің даусын келтіреді. Соның басындағы інгеннің даусын беруі осының өзі ақ үлкен бір жұмыс деп ойлаймын да. Себебі қанша жерден алғанмен оны мысалға домбырамен келтіре алмас еді. Тап сол жерде жаңағы бұйдасын ұстап сар желіп келе жатқан інгенді көз алдыңызға алып келеді. Мысалға тыңдап көрдіңіз ба өзіңіз басындағы кіріспесін? Иә. Өте тапқыр шешім деп ойлаймын. Жалпы Тілендиев барлық шығармасында міндетті түрде басына кіріспе жазады, ортасына күйдің ортасын бұзады да өзінің ойын айтады, сосын соңғы күймен жаңағы қорытынды финал жасайды да алып келеді. Кейде күйді бұзады, кейде сол тұтас күйінше тартады. Енді мен ойлаймын, бұның бәрі шығармашылық ізденіс және бұда тұрған өрескел ештеңе жоқ. Сиыр сауып, құрт жайған. Қазір деген 20 шақты сиыр бар. Мен, жолдасым, сосын ағам бар. Үшеуіміз, кейде апым, өзім де соғам. Қолмен соғамыз. Аппарат ештеңе жоқ бізде қазір. Арманы асқақ ауыл адамы. Осы ауылымызға үйреніп қалғасын, сол малын ұстап қалдық, жоймай. Қазір үлкен осындай шаруашылыққа айналып жатыр. Ал, құрт. Құрт кептіріп, құт тапқан кәсіпкердің бір күні кейіпкер бағдарламасында. Оларды табыстырған Түркістан. Мен саған ғашық болып қалдым, сен де маған ғашық боласың деп маған WhatsApp-қа солай хабарлама жазып жіберіпті. Бір-біріне ынтық жүректер алғаш қалай кездесті. Аяқтары көріп тұр. Қарап-қарап тұр. Рискүлін табаның аяғын дәл таптым. Өмірдің өзі үлкен жоба. Тармақтар менің өміріме өте үлкен өзгеріс алып келді десем де болады. Отбасы тыныштығы неден құралады? Үйде кім бірінші кешірім сұрайды? Үйде әрдайым мен бірінші кешірім сұраймын. Рас па? Рас. Қос ақын Еламан Төлеутай мен Рыскүл Душанованы поэзия қағанаты бағдарламасынан көріңіздер.
Бир де ресейлик композитор Николай Римский Корсаков бир топ каламгерлер жыйнап алып, жаңа опера жазганын айтып, сонун увертюрасын орындап, бул кай жазуучунун шығармасынын негизинде туду деген сурак коёт. Сондо жазуучулардын бири бул Гогольдун Рождественский ночь повести боюнча жазылганын дал топту. Биздин музыканттарга жазуучуларыбыздын ыкпал эткени барбы? Бирок нерсе айтайын эле, бул баарында болду го, ар кимди жазды жанагыдай ыкпал жазуучулардын ыкпалы менен. Бирок сонун үлкен бир далили мына Тимур Мыңбаев деген дирижер болду, композитор болду. Академик Карым Мыңбаев деген киши болгон, сол кисинин улу. Сол кисинин балети бар, Фрески деген. Сол Фрескиди мына Олжас Сүлейменовдун кыш китеби деген бар го. Кыш китеби. Иә, сол сону окуп, содан алган әсери мен сонымен жазуым керек деп музыкада бейнелеп чыккан. Энди ол музыканты тыңдасаңыз, мүлдем бөлек стиль, бөлек әдіс ойлап тапқан, ізденген. Енді оның соншалықты жаңағы қиялының ауқымды болғаны, сосын сауатының өте жоғары болғаны сол жаңағы партитурадан, музыкадан білінеді. Оған сәйкесінше өте үлкен білімді балетмейстер деген балет сахнада қойған ғой жаңағы музыкадан. Сол музыканы жазып болғаннан кейін өзінің оркестрімен ойнап қалдырған жазып. Сонда әр балетте номерлер бар. Сонда жаңа кітаптан алған атауым. Екеуі үндесіп отырғанын сіз көресіз. Соның бір үлкен мен бір жұмыс істеп сол Фрески балетін айтар едім. Ол Тимур Мыңбаевтың Олжас Сүлейменовтың жаңа кітабының негізінде жазған бір ғана мысал. Ал ондай басқа да мысалдар көп. Осы өткенде ғана көрдім Шыңғыс Айтматовтың жазған шығармаларынан оқып, соған байланысты күй шығарған. Кім ол? Нұркен Нәсір деген бауырымыз, Ақкеме деген күйді жазды. Жаңағы домбыраның бұрауын өзгертіп, сол қырғыздың қолымыздың бұрауына келтіріп, соның әдістерін қосып. Бұл әлі де бар дегенім ғой, енді алды жаңағы Тимур Мыңбаев қапарсын, соңында осы қазірде сондай түрлі-түрлі әсермен жазып жатқан, ойнап жүрген күйшілер, музыканттар бар. Ақкеме менің сүйікті шығармаларымның бірі. Жаңа онда сізге міндетті түрде тыңдау керек. Кейін тыңдаңыз онда. Біздің өнердегі тұлғалардың біразында тек өз бағытынан басқаға бойын бұрмаушылық, шектеулік бар. Классикалық музыка майталмандары ұлттық саз өнерінен бейхабар болып, эстрада жанрында еңбек етіп жүргендер операдан мақрұм екенін байқатып алады. Ерекше атап өтетін нәрсе Мүслім Мәмзе білім білігі жөнінен қай жанрда да қамшы салдырмайтын жан жақты сирек майталмандардың бірі. Бұл Сәкен Сыбанбайдың сіз жайлы жазылған майталман деген мақаласынан үзінді. Осындай сөздерді қалай қабылдайсыз сіз? Бұл бір сондай ерекшелік немесе жұрттан өзгешелігім сол о баста не дейтін еді, Құдай солай жаратқан ерекше деп ойламаймын. Мүлдем ойламаймын. Себебі менің осы білім алуымда домбырамен енді әуестендік қой басында. Өйткені басқа аспап болған жоқ ауылда, иә. Ал кейіннен кәсіби музыкаға бет бұрғанда, мына Қызылордаға музыка колледжіне түскенде мен домбыраға түсем дедім, түсе алмадым домбыраға. Сосын контрабас дейтін аспапқа түстім. Сосын домбыраны тастай алмай қатар оқуға тура келді де. Енді домбырашылардың ортасында жүргеннен кейін оларға бәрібір сен контрабас ойнайсың ба, ойнамайсың ба, тарталасың ба. Ол күйші ретінде жүру керек. Халық музыкасының хабары бар адам ретінде жүру керек. Егер күй тартатын болсаң, онда сол күйшілердің ізімен жақсы күй тарту керек дегендей. Ал контрабас тартып жүргенде оларға бәрібір сен халық музыкасынан хабарың бар ма, жоқ па, міне саған тапсырма. Міне батыс музыкасы, енді біз орысша айтқанда струнный инструменты дейді, соның репертуарын білу керек, музыка тарихын білу керек, оны оқу керек. Мысалға
оркестрде ойнайтын аспап кой негизи контрабас. Сонун өзүндө оркестрде эки бөлөк багдарлама да. Мисалы камералык оркестр клин бааттын жанагы симфониясын, увертюрасын ойнауы мүмкүн. Ал казакта күй менен анды ойнауы мүмкүн да. Наз коңур жанагы сүгүрдүн кайтуу деген сыяктуу балбыраун дегендей. Экиу эки багыт кой. Энди мына жерге келгенде сен мүлдөм унутасың. А аны жакка барганда мына жакты унутасың. Бул айткан кезде мына бир мени жарыкты косамыз кой деп переключатель э. Сол сыяктуу тык эткизип өчүрөсүң да мүлдөм башка алемге киресиң. Сол консерваторияга келгенде де жалгасты сол эки факультет катар окуу деген. Экөөнүн де маман болуп чыккандан кийин күйшү ретинде казак музыкасында болуп жаткан жаңылыктар, изденистер он баары сени бей жай калдырмайт. Сен аннын табигатын билесиң. Кейде аннын авторлору табылып жатат. Немесе ана бурунку орундаганга караганда кийинки жаштар башкача орундап жүр. Жаксы болсун, жаман болсун, баары бир көңүл аударасың. Сол сыяктуу мен негизги жумушум симфониялык оркестр. Ол жерге барганда энди күчүктүн аңгемесин айтып турбайсың бул айткан кезде. Ол сенин мүлдө башка кабилет сурайт, башка билим сурайт, билик сурайт. Сондуктан ол жумуштун талабына мына убакыттын сурансына байланыштуу болгон нерсе. А бул эми майталман деген сөз унайбы сизге? Майталман деген энди бир жумушту тапшырган жумушту жаксы орундаган кисини солай айтатын шыгар энди, бирок түбүрүн мен билмейм ол майталман деген сөзүн. Жүрктеп айта албайм жанагы филологиялык тургудан. Ал негизи кичине немен жазылганы көрүнүп тур го, эмоция менен. Концертке келип, музыканы тыңдап, сонун асери менен жазылган дүйнө болу керек. Сосын мактаудун баарын энди адамга жагады го, бирок дал азыр эсте-эсте тыңдай-тыңдай мен калыпты жагдайга келдим да, мага мындай-сындай бир асер этпейт. Кээде адейи кутуртам го, бирөө мактай түшсө одан да асыр бересиң да. Мен тагы мындай да кырым бар го деген сыяктуу. Муну эмне унутасың, эмнеге айтпайсың деп. Бир жагы калсың, бир жагы ана аңгеме сонун ошол жерде токтоо керек да. Немесе башка салага буруп жибересиң аңгемени. Кече келе жатканда жагы аягыма шек келип кетти деген сыяктуу. Бурун болсо эртеректе музыка пени 9-чу сыныпка дейин окутулатын. Казыр 5-6 сыныпта гана жана аптасына 1 саат бөлүнгөн. Осуган көз карасыңыз алай. Окулуу керек го. Бурун 9-га дейин болсо, казыр биз 11-ге чейин кошумуз керек ол пенди, музыка пенин. Мисалга адамдын баланын осу калыптасууна дене чыныктыруу сабагынын ролу зор дейбиз го. Биринчи класстан баштап таза ок алып чыгабыз. Жүгүртет, колун көтөрткүзүп чыгып, эрбеңдетип түрлүү жаттыгуу жасайт. Неге? Себеби осу керек дейбиз да. Сол мектеп бүтүргөнчө калат го сол сабак. А бул физиологиялык тургудан пайдалуу экен да. Ал энди адам тек неден турмайт го, денеден турмайт го. Ал адамдын ички сурансы бар, мисалга руханий алеми бар, онун кажеттилиги бар. Неге биринчи класстан баштап осу бала анау эмне, мынау эмне деп осу адамдын жанын коерде коймой сурай берет да. Кээде эң соңунда жооп берүүдөн чарчап кетесиң. Кээде эмне деп жооп беребин билбейсиң. Мисалы өзүбүздүн балдар сураган кезде кээде жооп берип чарчап кетесиң да кайта-кайта. Ал болатынды да болмойтунду да сурай берет. Осындай сураныс болот иштен. Сураныс ал музыкага да катыштуу болот го. Сонун казыр коомдун өзү көрүнүп тур го. Музыка мектебинде окуйтун балдар бир бөлөк. Ону энди жанагы түрлүү зерттеп жаткан чыгар. Менимче музыка калмоо керек. Бул бир калгам калыпташтыруу үчүн да керек чыгар казыр. Осу бир букаралык өнөрдүн тым карыштап жаткан кезинде. Мен кээде ойлойм, осу бир аз гана адамдын бир маселеси болуп калат го деймин, улуттук музыка деген. Анткени кез келген казыр көрсөткүч иретинде сахнага чыккан
музыканттың аудиториясын қараңыз. Ең бір әйгілі аяулы әншіміз Қайратбай болсын дейді. Қайратбай болсын дағамыз сахнаға шықсын. Мысалға ең үлкен залымыз Республика сарайы болсын. Соған 3000 халық кіріп билет таппай, сыртта қалып қойып, билеттің бағасында емес әңгіме. Жаңағы концерттің бір-ақ күн болуында да, соған қалайда мен қатысуым керек, көруім керек, тыңдауым керек деп жатқан халықты елестетіп көріңізші. Мен тап солай бір атақты күйшіні алайық. Өте бір жағдай сол көрсеткіш қой енді. Енді сіз басқа залдарды қараңыз. Сыртына сыймай жатқан, билет таппай жүрген нөпір халық 20,000-30,000 билеттер бар. Мысалы. Соны сұрап таппай жүргендер бар. Сонда жалпы сұраныс қандай? Біз нені бағалауымыз керек, нені насихаттауымыз керек? Ал егер енді халықтың бәріне сол сұранысына қарай қызмет ете беретін болсаңыз, қиын ғой. Оны міндетті түрде бір насихатталатын музыка болады. Бір ең қастерлі музыкалар болады мысалға. Оны осы музыка қайраткерлері айтқан кезде айтып отырады. Концертіне қосып, сіз мынаны білуіңіз керек. Екі ән айтса, халықтың сұранысына байланысты. Бір әнді міндетті түрде сен тыңдауым керек деп айтылады. Ол халыққа ұнауы мүмкін, ұнамауы мүмкін. Ол мәселе онда емес, бірақ жалпы мәдениеттің, руханияттың бағыт-бағдарын айқындап отыратын музыка қайраткерлері деп ойлаймын. Ал енді қазір ақша мәселесіне байланысты, сұраныс мәселесіне байланысты, егер көптің ығына жығылып кете беретін болса, бұл жақсылыққа апармайды. Ал көптің сұрауын өзіңіз білесіз, қай жерге шейін баратынын. Бұның бәрі жаңағы бала кезден осы музыкамен тәрбиеленген, немесе одан алшақ кеткен балалардан ақ көресіз. Сіздің кезіңіздегі не қалай еді балалық шағыңыз, құндылықтар қалай еді, қазір қалай, оны өзіңіздің балаларыңыздан да көресіз, немесе соның қатарынан көресіз. Енді біз мына музыка мектебінде, музыка колледжде балалардың ортасында жүргеннен кейін бізге онша біліне бермейді. Біз одан шығып басқа мектептердің осы бағыт-бағдарын қарап отқан жоқпыз, олардың балалары қандай екен. Бірақ жалпы естимін, көремін, тыңдаймын. Сіз қазақтың дәстүрлі мың күйі, мәңгілік сарын жинақтарын, күй жинақтарын құрастырушылардың бірісіз. Жалпы осы қазақта қанша күй бар? Шарт нәрсе айтады, 5000 екен, 6000 екен дейді. Мүмкін жаңағыдай негізі сол 1000-1500 күй шығар, қалған бәрі соның бір нұсқалары шығар дегендей. Егер қазақтың әрбір күйшісі мысалға 20-30-дан күй қалдыра берген болса, ол кезде күй таппайтын адам да болған жоқ қой. Көп адам тартты ғой. Сыбызғы тартты, қобыз тартты деген. Бірақ фактын айтайын. Бір жерде айтады, 5000 екен күй архивте жатыр екен, сол жоғалып кетіпті, өртеніп кетіпті, холды болып кетіпті, үгіліп лентаның бәрі түсіп қалыпты, біз содан айрылып қалыппыз деп ақырған сондай пікірлер. Екіншісі, сол қазақтың мың күйі деген кітапты алып қарасаңыз, антология. Антология деген өзі, сөздің өзі не ғой? Гүлзар дейміз, таңдаулы, букет жасау. Сонда күйлердің бәрін ең таңдаулысын жинағанда, сол мың күйге жеткен жоқ. 950 ме екен, 960 ме екен, әйтеуір мыңға жеткен жоқ сол күй. Оның бір дискісін немесе екі дискісін қазіргі заман күйлеріне беріп кеңейттік, көбейттік. Содан байқауға болады да, енді жалпы мысалға теріс ақпай дейтін күйдің бір 30-40 болуы мүмкін, енді оның бәрін қоса алмайсыз ғой. Ең үздік бір екі үш нұсқасын қоса аласыз. Енді егер осы көзқараспен қарасаңыз,
Onda әрине 3000-ға жеткізуге болады. 4000-ға да жеткізуге болады. Бірақ одан енді сан сапа дейтін нәрсе бар ғой. Біз жаңағы мүңкей деген атпен антология шығаратын кезде сол әбден еле бекше бұл жерде 10-15 күйші отырды. Күйші болды мен ғана емес. Бірнеше мамандар болды, әбден еректен өткізіп түрлі жаңағы параметрге салып кімнің қай күйшінің тартқаны дұрыс деп салғанда сол мүмкінге енді мың дейікші мейлі мың таңдаулы күй шықты жарыққа. Одан бөлек 500 деген шықты, кейіннен 200 күй шықты. Бәрін енді мақұл соның бәрін қосқанда сол мың жарым күйдің айналасы ғой негізі. Ал нұсқалығымен енді үшеу болсын, төртеу, бесеу болсын. Абайдың 150 жылдығында ұлы ақынның бір-екі күйі табылды. 175 жылдығында күйлердің саны 3-4-ке көбейді. Май түні, қара қасқат деген күйлер Абайдікі деген әңгіме айтылып жүр. Тыңдап көрдіңіз бұл шығармаларды? Абай күйші болған ба? Торжорға деген май түні дейтін күйлерді болды, естім, тыңдап көрдім. Бірақ бұның бәріне не дейді жаңағы зерттеу керек, сараптама керек те. Композиторлық қолтаңба деген болады. Сезіліп тұрады. Бір адамның қолынан шыққан дүниемен сырттан таңылған немесе екі адамның шығарған дүниесі сол білініп тұрады. Енді бұл жерде Абайдың бізге жеткен жаңағы әндері бар емес пе? Сол әндерімен қоса зерттеу керек. Ол да музыка ғой. Бұл да музыка. Күйде. Сондықтан бәрінің ортақ қолтаңбасын танып бір реттеу керек деп ойлаймын. Қазір мен өзім сондай қызықпаймын. Сол Абай атамыз күй шығарды десе де е деймін. Ол кісінің күйі емес екен, басқа кісілердің күйі екен десе де. Өйткені мен бұны тек студент кезде нотасына қарап тартып көрдім. Содан кейін ойнаған жоқпын. Бір-екі рет тыңдадым. Бір тоқтап зерттеген емеспін де, сондықтан бірден айта алмаймын анық. Бай бай деп. Жаңағы неге салатын болсақ, ол кезде әрбір өнерпаз әмбебай еді ғой. Жаңағы жазатын, айтатын, күй шығаратын дегенде бір өнерпаздың бойында бірнеше өнер тоғысатын. Сол жағынан қарайтын болсаңыз, күй шығару да мүмкін. Бірақ енді қалам ұстап бүкіл ойының бәрін қатқа түсірген адам ретінде күй туралы жазбаған ғой. Мен күй шығарып едім, осы түнде мазалап ұйықтай алмадым. Әрі ойнап, бері ойнап, содан тұрып шам жағып қолымнан домбыраны алғанымда осы күй келіп еді деген сияқты. Мүкіл осымен менің сұрақтарым тәмам. Енді бағдарламамыздың дәстүріне сай Абайдың сұрақтары. Осы біздің қазақтың өлген кісісінде жаманы жоқ, тірі кісінің жамандаудан аманы жоқ болатыны қалай? Жалпы осы сұрақтардың бәрін оқығанда ойлаймын, осы кейінгі ұрпаққа соны қалдырып не ойлана жүрсін немесе соған жауап берсін деп жазбаған шығар деп. Бұның бәрі сол өз-өзіне қойған сұрақтар болса керек. Ал егер енді бұны қалай түсінесің дегенге келетін болсақ, енді қазақтың жалпы діни дейміз ғой, тәрбие. Тәрбиенің күшті болғандығының бір белгісі деп қараймын. Себебі өлген адамның артынан ешқашан жаман айтқан жоқ қой. Жаңағы жақсы адам берді деп шығарып салды. Жақсы адам деп айтады әлі күнге дейін. Ал енді тірі адам қасында жүрген ешқашан қадірін білмейді ғой адам. Сондықтан жаңағы аман жоқ деп жатыр ғой. Жақсы. Жаттың бір тәуір кісісін көрсе, жарықтық деп жалбырап қалып, мақтай қалып, өз елінде сонан артық адам болса да танымайтыны қалай дейді. Ол бар, бұл әлі күнге дейін бар. Неге олай екен енді тап басып айта алмаймын, бірақ шынымен жаттың бір жақсы адамын көрсе, соған құрақ ұшады. Неге арсыз болмай атақ жоқ? Сол кезде де актуалды, өзекті болып тұр ғой енді бұл нәрсе. Мысалға қазір атақ бар,
кисилер көп кой. Сонун атакка калай жеткени турал бир нерсе. Демек сол Абай дәврүндө де солай болгон болуп турго. Бир атакка жетүү үчүн арсыз кадамга да баратын бир муктаждык дейбиз ба? Соган баратындыгын айтып турго энди жалпы адамдын. Бәйгеге ат қоссаң, атыңды тартыспайтын ағайын, атың келсе, бәйгесіне өкпелейтін қалай? Бұның түбірі сол көрелмеушілік, іштарлық деген нәрсе ғой. Қай кезде де, қай қоғамда да болған, сол немесе Абай заманында бір қатты ұшықты мекен. Ол қазір де бар. Менімше жалпы мына бүкіл сұрақтардың бәрінде атамыз осы бұл дүниедегі нәрсенің бұл дүниедегі адамның бойындағы мына кемшіліктер бар ғой, енді кемшілік деп айтамыз ғой. Солардың бәрін теріп, мықты дәлелмен осы көзімізге көрсетіп кеткен сияқты болады. Осыдан аулақ болу керек дегенде, егер мысалға дәл осы сөзді талдайтын болсақ, сен жаңағы көрілмеу дан аулақ бол. Біреу бәйгеден кесе сен қуана біл. Деп сенің осы алдындағы бір күресетін бір мерез дейміз ба, соларды айтып кеткен сияқты көрінеді. Қазір де бар бұндай нәрсе. Бұдан аулақ болуды мысалға үйретіп жатқан сияқты. Рахмет, мүке. Жақсы күндерде жолыққанша. Көп рахмет. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамызды abaytv.kz сайтынан да көре аласыздар. Ал YouTube көрермендерімізге айтарымыз, пікір жазыңыздар, ой бөлісіңіздер, арнамызға жазылыңыздар.